еуропалық одақ палестиналықтарға қаржылай қолдау көрсетуді жалғастыра береді ал Израил қорғануға құқылы болғанмен халықаралық және гуманитарлық құқықтарды сақтауға тез. бұл туралы еуроодақ дипломатиясының басшысы Жозеп Барел аманда өткен кәрі құрлық елдері сыртқы істер министрлерінің кездесуінде мәлімдеді омандағы басқосу таяу шығыстағы ахуалдың күрт шиеленісуіне байланысты шұғыл ұйымдастырылған кездесуде талқыланған басты мәселе аймақтағы қарулы қақтығыс пен гуманитарлық ахуал болды еуроодақтың сыртқы саясат басшысы Жозеп боррель израиль өзін қорғауға құқылы болғанымен газа секторын оқшаулау халықаралық тәртіпке қайшы екенін атып өтті ресми Тель-Авив хамас шабуылынан кейін өңірге су жанармай және азық түлік жеткізуді тоқтататын мәлімдеген еді газадағы құрбандар саны әлі өсіп жатыр жүз елу бас сауғалауға мәжбір. гуманитарлық жағдай өте ауыр сондықтан көмек көлемін азайтпай керісінше еселеп арттыруымыз керек палестиналықтарды террористеп атауға мүлде болмайды оларды жаппай жазалау әділетсіздік Сондайық ақ бұл біздің және бар әлемнің мүддесіне қайшы келеді осының алдында көршілестік саясаты және кеңейту мәселе жөніндегі еуро комиссар оливер вархили еуроодақ палестина билігіне қаржылай көмек беруді дереу тоқтатады деп мәлімдеп әлемді дүрліктірген еді оның бұл сөзін бельгия испания ирландия мен люксембург өкілдері қатты сынға алды омандағы кездесуде еуроодақ сыртқы істер министрлері палестина халқына қолдауды үзбейтінін ресми жария етті. Еуродақ елдердің басым бөлігі палестина әкімшілігіне көмегімізді үзбей жалғастыра беруіміз керек деген пікірді ұстанады оларға аударылуға тиіс төлемдерді кешіктіруге болмайды жозеп Борель еуродақ палестинаға қатысты тек кейбір жобаларды ғана қайта жеткізді дәурен Ақашылы ернат Мелисулы жанат эрнст хабар 24.